Сәлем, достар, бұл Қымбат Мис каналы. Бүгін біз сіздермен Майнкрафт новый үйімді көрсетемін. Достар, мен осы новый үй сатып алдым. Және мынау машина. Енді үйге кіреміз, достар. Былай. Үйдің бәрін көріп шығамыз, достар. Мынау не? А бұл мысалы сырттан келсең, киім салып қоясың жер шығар. Мына жерінен, мына жерден, бұл жерде сондай ол. Мына жерді көрейік, достар. Вау. Бұл тамақ ішетін жер сияқты. Мына холодильник ау. Ойбай, міне тамақ. А, былай тұр екен ғой. Мында сундук көрінді. Вау. Тамақтан екен керемет. Ал мына жер ше. Да, дәл солай. Оған мен киімдерді салып қойдым. Мында душ екен. Енді, достар, келесі бөлмелерді көрейік. Былай, достар, лайк басыңыздар. Вау, мынау не? Мынау не сияқты? А, міне рычаг бар, ашып көрейік. Эх, дейді. Мә, құпия бөлме бар екен. Мынау не? Вау. Кірейік, достар, ішіне бірге. Генерация дейді. Не болды, кірдік па өзі? А? Ой, мен қайтадан үйден шықтым ғой. Ойбай, есік қай жерде? А, міне, кеттік, достар. А? Сапай қарасам, мен басқа жерге кіріп кеттім. Мә, күшті ғой, достар. Біздер үйімді дұрыстап таныстыра да алмадым ғой. Достар, артқа қайттық қайтадан. Үйге қайттық қайтадан. Есік қайда? Уф, жеттік ау үйге. Ойбай, жүрегімнен сәрем қалмай қалды. Алып тұрып, бұза салайық, достар. Кеттік келесі бөлмеге. Келесі бөлмені тамашалаймыз. Вау. Вау, күшті, мен керемет. Әне есігім қапты, терезе. Әне. Келесі бөлмені көреміз, достар. Келесі не бар? А, жоқ, бұны бағана қойып, көріп қойыптық қой. Мында не? Тағы сондай есік па? Вау, мына жақта заттар көп екен. Не мына жер? Бірдеңе деп жазып қойыпты, байқағансыз. Бірдеңе. Ай, о, рахмет. Ай, тосан жайна. Кроба. Жаба салайық есікті, достар. Достар, кеттік. Үйдің бәрін көріп шықтық. Маған ұнады. Сіздерге де ұнаса, лайк басыңыздар, канал подписаться етіңіздер. Мына үйді көріп шығайын. Мына үйді көріп шығайын. Мынау да көрсетіп деген шығар. Ойбай, ана сундуктың астында бірдеңе, кроваттың астында. Мына үй бір құпияға толы сияқты. Бәрі сундук. Вау! Көршіден сұрай тұрамын ғой керек кезде. Көршіден сұрап тұрамын керек кезде. Уголдар. Енді мына келесі үйді көрейік. Есіктері қандай қандай мына үйдің. О, екінші этажға көтерейік. Ойбай. Достар, мына айттым ғой, мына бір үйді сиқырға толы сияқты, қараңыздар. Қорқынышты, бірақ төсек байқаған шығарсыздар. Бұған өзі адам тұра ма екен? Тұраса тұратын деп. Достар, міне біттік. Мына сундуктың ішінде не бар? Мә, көршілердің үйін толып тұрған біз. Достар, мына менің үйім, мына екі көрші кесіп тұрады. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Үйім ұнаса, канал подписаться, каналға жазылыңыздар. Қош, сау болыңыздар.